Соңғы бір аптада біртіндеп көтерілген бренд маркалы мұнайының бағасы екі күнде қайта құлдырады. Ал осы аралықта төл теңгеміз қалай құбылды? Қара алтынның құнына әсер етуші өзге қандай факторлар бар? Әлемдік пандемиядан кейін әлем экономикасында не өзгереді? Дәл осы сұрақтарға жауап беру үшін сарапшы экономист Жасұлан Кушыбаев байланысқа шығуға әзір екен. Жасұлан мырза, кеш жарық. Мұнай бағасының көтерілгені байқалады, қазір қайта түсіп жатыр. Бұл нені білдіреді? Мұндай тенденция қашанға дейін жалғасуы мүмкін? Мұнай бағасы өсті дегенімізбен бүгін ұлттық валюта 2 теңгеге әлсіреді. Кеш жарық, бұған не себеп? Жалпы бренд маркасының қазір нарықта қымбаттауына бірнеше себептер бар. Оның бастапқы себебі ол жалпы OPEC плюс ұйымының өзара келісімі, жалпы OPEC плюс ұйымы бренд маркалы мұнайын жалпы барлығы келісіп осыны мұнайды өндіруді қысқартты. Яғни 1,5 миллион көлемді қысқартты. Яғни бұл негізгі ең басты себебі. Одан бөлек екінші себепке қазіргі таңда ақшта болып жатқан, ақштың негізгі мұнай өндіретін Техас дейтін штатында болып жатқан ауа райына байланысты келеңсіздіктер, яғни соған байланысты ақшта біраз уақыт бойы мұнайдың өндірілуі тоқтап қалды. Соған байланысты қазіргі таңда әлемде мұнайдың бағасы баррель 65 долларға дейін өткен күні шарықтап кеткен болатын. Енді бұл тенденция алдағы уақытта әлі жалғаса береді деп ойлаймын. Қысқа мезгілде бізде осы ақпан наурыз айларында OPEC плюс әлі мұнайды квоталап, яғни қысқартып отыр өндіруін, және де сіз жаңа айтып өттіңіз, жалпы теңгенің 2 теңгеге жаңағы әлсіреуіне не себеп? Бұған басты себеп осы жаңағы ақштағы Техас штатындағы ауа райын жақсаруына байланысты мұнайға дейтін бағасы қайтадан төмендей бастады 63 долларға. Сәйкесінше мұнайдың бағасы төмендеуі әрине ақш долларының қымбаттауына әкеледі. Сәйкесінше теңге 2 теңгеге төмендеуі негізгі бас себебі осы деп ойлаймын. Пандемия биыл біртіндеп азайып, жағдай тұрақталса, әлем экономикасына бұл қалай әсер етеді? Оның ішінде Қазақстан экономикасына, жалпы биыл елдегі экономиканы қалай болжаймыз? Жалпы биыл елдегі экономикалық жағдай өткен жылмен салыстырғанда әлдеқайда жақсырақ болады деп ойлаймын. Бұған ең басты себеп қазіргі таңдағы пандемия қатысты пайда болған вакцинациялар. Вакцинация енді жайлап бүкіл елдерде орын алғаннан кейін мұнайдың бағасы да артады. Сәйкесінше біздің елдің негізгі экономикасы мұнайға тікелей тәуелді. Егер біздің жақын арада бренд мұнайының бағасы 50 доллардан төмендемейтін болса, осы жылы біздің жалпы ішкі өніміміз кем дегенде 2,16%-ға өседі деп ойлаймын. Ал енді одан бөлек елімізде инфляция жағдайына келетін болсақ, алдағы жылдары инфляциялық қысым болатын секілді. Себебі мемлекетте өте көп әлеуметтік шығындарға көп қаржы бөлді. Осы пандемияны еңсеру мақсатында, бизнеске көмектесу мақсатында өте көп ақша бөлінді. Алдағы уақытта 2021 жылы бюджетте дефицит болады деп ойлаймын. Осының барлығы елде сәл инфляцияның өсуіне, бірақ та жалпы экономикамыздың жақсаруына алып келеді деген пікірдемін. Жақсы, Жасұлан мырза, байланысқа шығып берген ақпаратыңызға алғыс білдіреміз. Айта кетейін, бүгінде валюта бағамы Қазақстан қор биржасында 1 ақш долларға 418 теңге деп белгіленген, ал қалада 420 теңгеге дейін сатылып жатыр.